сайын сарырқа төсі, қазақ елі тәуелсіздігінің нышаны, алаш жұртының асқақ айбары ару Астанаға биыл 20 жыл. Бәлкім тұтас тарих үшін бұл қасқағым сәт шығар, бірақ өзгерістер көз ілеспе жылдамдықпен жарысқан бүгінгі таңда бұл аз уақыт емес сияқты. Қалай десек те, халқымыздың ерен еңбегі нәтижесінде әлемнің атақты астаналарымен салтанат жарастырып, көлеммен де, көркімен де бой таластыра алатын жас болса да бас қаламыз қалыптасты. Елордамыз достық пен татулық ордасы болса, биылғы мерейлі отбасы ұлттық байқауында Астана қаласы бойынша жеңімпаз атанған дәрігерлер династиясы, Ерекешевтердің сүттей ұйыған отбасы, ынтымақ пен татулық ордасы болып, біте қайнасып, 22 жыл бұрын құрған шаңырақтарының түтінін түзу маздатып келеді. Елорданың 20 жылдығына өзге өңірлердің тарту таралғысы өткен жылдардағыдан өзгеше болды. Осындай елден келген ерекше сыйлардың бірі жер жәннаты Жетісудың көрікті жерлерінің сипатын арқада түйістірген мына саябақ. Өскен өлкелері тарту еткен саябақта серуендеуге бүгін бала-шағасымен Ерекешевтер әулеті келді. Қызық, иә, кейде ұлы ұстаз өмір өзіңе сырт көзбен қарауға мүмкіндік беретін сияқты. Міне бүгінде өмір атты кемеге алғаш жүзгелі тұрған мына екі жасты кездестірген Асылжан мен Манира 22 жыл бұрынғы өздеріне ұқсатты. Өйткені олар да дәл осылай бір-бірінің көзіне қарап мәңгілік бірге болуға серттескен еді. Отбасының тірлігі ол мысалы кішкентай бір мемлекет сияқты да, оны басқарудың өзі де мысалы оның президенті болады, оның премьер-министрі болады демекші. Президент енді мен шығармын, премьер-министр мына кісі шығар еді. Хош, әңгіменің әлқиссасын әріден бастайық. 1946 жыл, күз, Арал маңы. Балықшы отбасында Әбубәкір есімді шекесі торсықтай ол дүниеге келеді. Міне дәл сол сәт Ерекешевтер әулетінің дәрігерлер династиясына айналуына бастау болады. Әбубәкір адамдарға көмектесуді өмірлік мақсат көріп, Асфендияров атындағы Алматы медициналық университетіне түседі. Сол жерде Құдай қосқан қосағы Раушанды кезіктіреді. Университетті тәмамдаған соң қос ғашық үйленіп, тұңғыштары Асылжан дүниеге есігін ашады. Жазды тұры, енді 5-6 жастарда, жасымда каникул деген болады оған. Сол кезде мен ауруханаға апаратын, мен сол аурухананың төңірегінде ішінде жүретінмін. Сол кезде маған сол ақхалатты абзал жандар бір ертегідей болып көрінетін. Сол иіс, аурухананың иісі, сосын жаңағы мына ол кезде студенттердің оқытатын бөлмелеріндегі муляждар, соған мен қызығатынмын. Сол кезде пайда болған шығар еді ең алғашқы ойым, мен де осындай дәрігер болам ба деген. Қызықтың бәрі содан кейін басталады. Асылжан әкесінің тағдырын айнытпай қайталайды. Ол да Асфендияров атындағы университетке түседі. Сол жерде өмірлік серігі Манираны кездестіреді. Танысу бір қызық болды. Бәріміз емтихан тапсыруға келіп отырмыз жоғары оқу орнына. Үлкен А4 деген қағаз беріледі, екі парақ. Соны толтыру керек, үш сұрақ беріледі, сол төрт парақты толтыру оңай емес қой. Соны толтырып жазып отырмыз емтихан барысында. Сөйтсек, костюм шалбар киген, қызыл тақия киген бір жігіт қоймайды, тағы да қосымша парақ сұрайды ғой. Мен ойтайын, түу, мынаның білімі тегі сыймай бара жатыр екен. Өзім мына төрт парақты толтырамай отырсам, мынау қандай білгіш деп. Осылайша танысқанда қызыл тақия киген бір кездегі бозбала араға уақыт салып, 1996 жылдың 24 тамызында қызыл бабочка тағып, сұңғақ бойлы сымбатты жігітке айналып, Манираны неке құю салтанатында
қолтығынан демеп тұрды. Отау ішінен отау тіккен жанұяда жылы болады дейді. Мен анам мен тұрмысқа шығып жатқанда айтты, сен біз бірге тұрдық бірінші 4 жыл ата-анамызбен. Сол кісінің айтқан сөзі, отаудың ішінен тігілген отау жылы болады. Нанға, суға, шайға ақшам жетпей қалады, анау мынау деп. Екеуміз де студентпіз ғой. Міне осылайша бір шаңырақ астында дәрігерлер династиясы құрыла бастады. Кейін өмірдің өзі көрсеткендей, дәрігер мамандығын таңдау тек Ерекешевтер әулеті үшін ғана емес, отандық медицинаның дамуы үшін де шешуші қадам болды. Медицина ғылымдарының докторы, профессор Әбубәкір Ерекешев қызмет еткен жылдары өзінің 46 өнертабысын патенттеп, 1200 операция жасап, 100 мыңнан астам баланы өлімнен аман алып қалған. Балалар хирургиясы турасында 4 кітапты жарыққа шығарып үлгерді. Үлгерді деуімнен аңғарған боларсыздар. Әбубәкір Ерекешұлы 2012 жылы дүниеден озды. Алайда атаның ісі балаға мұра демекші, әкесі бастап, анасы қоштаған бұл игілікке толы істі ұлдары Асылжан мен келіндері Манира лайықты жалғастырып келеді. Мама, ертең операциям бар, ота жасайым деп кетсе, мен соны тіле отырам, аман есен шықсы екен ана ота жасаған бала деп. Кешеде келгенде сұрап отырам ғой. Кешеде операциядан кейін келдім деп үйге келіп кетті, сосын айт, ай, қалай шықты операцияң? Айтуыр, надежный бала болды ма? Деп қуанып отырам, тілегін тілеп отырам. Менің әкем де, анам да дәрігер болды, оның ішінде балалар дәрігер болды. Сондықтан ең бірінші бұл құндылық жанұяда бірінші балаларды жақсы көру. Ең бірінші сол. Екіншісі құндылық менің тәрбиемде мына әкем беделді азамат болған сайын, оның беделі өсе берген сайын маған айтатын бір жақсы сөздері болды. Қазір оны балаларыма да айтып жүрмін. Мысалы, ең бір жақсы сөзі атаның малы мал болмайды. Өйткені сол кезде, өйткені сен өзіңнің абыройыңды өзің мына қарапайым халықта дәлелдеп барып, өзің абыройыңды өзің шығаруың керексің. Ол әкесінің осы сөзін жадынан еш шығарған емес. Күн сайын, сағат сайын, тіпті секунд сайын дәлелдеп келеді. Бүгінде Асылжан Әбубәкірұлы медицина ғылымдарының кандидаты. Ұлттық медициналық холдинг құрамындағы жаңа туған нәрестелер хирургиясы үйлестірушілік орталығының жетекшісі. Қазақстан Республикасының бас неонаталды хирургы. Ол енді бүкіл өзіміздің республикамыздың басты неонаталды хирургы болғандықтан әр Қазақстанның түкір-түкіріне барып, сол жерде балаларға оталарын жасап, сол балалардың өмірін алып қалу үшін көптеген жұмысын атқарады. Иә, Асылжан Әбубәкірұлы да, Манира Асанбекқызы да адам тағдырына немқұрайлы қарамайтын, антына берік, сертіне адал жандар. Нәрестелер хирургиясының өзі, мен сізге айтайын, өте қиын сала. Дәрігерлер білет оны, барлық медициналық қауым біледі оны. Өйткені баяғыда 2013 жылы статистика, сол кездегі статистикаға сүйенетін болсақ, 10 балаға ота жасай ма, оның 8-і шетінейді. Қазақстан бойынша, мысалы, жыл сайын 3,5-4,000 нәресте сондай туа біткен ақауларымен дүниеге келеді. Өмірін арашалап қалған сәбилер үшін қуанғаның тез тарқайды. Керісінше, әрбір сәт үшін күресіп жатқан жұдырықтай жаңа туған нәрестені сақтай алмай қалсаң, міне сол кезде өзегіңді өкініш өлілгенше өртейді дейді дәрігер. Ел белгілі бір азамат еді, бірақ дегенменен де жағадан ұстап, балаға тап, үстіме хат жазып, сөйтіп бір жылдай неде жүрдім. Тергеу ісі менен қозғалып, үстіме сол жағдай, психологиялық жағдайда өте қиын. Оларды да түсінуге болады. Баласын жоғалтты, бірақ біз дәрігер ретінде енді өзіңіз ойлап қарасаңыз, 9 ай мына өмір болмай қалды. Өйткен жақсы көретін жұмысың да тартпай қалды. Жанұяңда да қабағыңа қарап отыратын кездер болды. Өмірге де көзқарасы өзгере бастады. Дәрігерлік қызметіне
жүрек қалауымен келген жанның өмір жолы да өнегеге толы болады емес пе? Тағдыр қосқан қосағымен бірге үш ұл тәрбиелеп отырған бақытты шаңырақтың шаттығына селкеу түскен емес. Тұңғыштары Аян дәрігерлер династиясын одан әрі сабақтамақшы. Бүгінде ол атасы мен әкесі оқыған Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медициналық университетінде білім алып жүр. Мен кішкентай кезімнен бастап атаммен бірге ауруханаға бардым. Көп балаларды көрдім, ауру балаларды. Солармен сөйлескенде олар атама қалай қарайды, қандай көзқарасы қандай. Соны көріп, өзімді дәрігер ретінде көрдім. Ең басты арманым ол әке, атам жеткен жетістіктерге жетіп, оларды асу. Сол медицина саласында. Абай адам ретінде ол басқа адамдарға көмек жасап, өз өмірімнің ізін қалдырып сол өмірде. Әкем жұмыстан мазасыз келген жағдайларда біз оның жағдайын түсініп, тыныштық сақтауға тырысамыз. Бірақ сәл уақыттан кейін біз отбасымен бірге оның көңіл күйін көтеруге немесе жұмыстан ойын бөлуге тырысамыз. Өмір болған соң кейде аяқтан шалу, істеп жүрген жұмысыңды нақақтан жоққа шығару сияқты келеңсіздіктерде болып жататыны анық қой. Қанша мықтымын дегенмен мұның бәрі адамның жүйкесіне әсер ететін салмақты мәселелер. Дегенмен бұл қиындықтың бәрін Ерекешевтер отбасы қасқайып тұрып жеңіп шықты. Осындай жайттардың орын алуынан ба, кім білсін, үйдің кенжесі 6 жасар Батырханның болашаққа деген жоспары өзгеше. Біз ағаларымызбен бір күшті фильм көрдік. Бұл фильм адвокат туралы болды. Сол фильмде қарап, адвокат боламын деп өзіме айттым. Мен медициналық адвокат боламын сол. Медициналық. Дәрігерлерді қорғаймын. Әрине, қиын қыстау күндері қолтығыңнан демеп, рухани қолдау білдіретін отбасыңның болуы үлкен бақыт. Ал балалар хирургі үшін аман алып қалған әр нәресте еңбегінің жемісі. Еліміз бойынша Асылжан Ерекешев екінші өмір сыйлаған балалардың қатары қалың. Солардың бірі 6 жасар Назар. Назару было всего 3 недели, когда говорят, что у тебя ребенок там через год или через какое-то время от онкологии умрет. Это не себе, а дети это другое. Я видела, я 40 дней ровно лежала в этом отделении. Вот. Просто каждый ребенок, он прям борется за жизнь маленький. И многие дети, с которыми мы лежали, они сейчас также в школу идут. Это очень... Мы общаемся, это такие дети, которые ничем не отличаются. Они даже такие солнечные. Потому что они выбили себе жизнь. Вот. Ну, с помощью Асылжана Бубиткировича, да. Бақыт шығар. Бұл дәргерлік бақыт. Өйткені менің әкемнің өзі мына қайттан артқа қарай шегінетін болсақ, біз мысалы отбасы болғаннан кейін бізге әкеміз, марқұм әкем сұрақ қояды, жаңа бақыт деген не екен. Содан біз өзіміздің жаңа өсіп, жаңа есейе келе бере әртүрлі жылдары әртүрлі жуат қайтардық. Бірақ өмірдің соңғы кезінде бақыт деген не екен бізге өз дәрігер ретінде айтқаны сол баланың өмірін арашалап қалса, сол сенің ата-анаңның жасаған бақыты. Сен бақытты қылдың ата-аналарды. Сен баланы емес, өйткені бала әлі түсінбейді. Бұл дүниеде өмір қандай болды, не болды, бірақ ата-анасы бақытты. Егер ата-анасы бақытты болатын болса, ертең бұл бала да бақытты болады. Назара, он родился 26 февраля, и второй день мы всегда отмечаем, я делаю щельпек, это 28 марта. Это день операции, когда Служан его прооперировал и подарил нам вторую жизнь. Құдайға шүкір, ризамыз. Енді әлдері өмірлер алында деп ойлаймын.
халықтан жаңасып отыр ғой, әлде де берері көп үкіметке де өздеріне де. Дәрігерлік династияның дәстүрін дамытқан әулет жолы кім-кімге де үлгі боларлықтай. Дені сау сәбиін аман-есен бауырына басқан бақытты отбасылар барда Ерекешевтердің мерейі үстем болары хақ. Ал біздің еліміз тағы бір мерейлі отбасыны танып білді. Отбасылық бақытым міне отыр, осылар. Бұлар бақытты болса, мен де бақыттым. Ең бастысы, ең барыншы құндылық денсаулық. Бастары аман, денсаулықтары мықты болса, одан артық бақыт жоқ шығар.